Қызылордада сағат 21. Бар болмысы қаланың даланында, домбыра мен қобыздың жанағында. Әнші, күйші, суретші, ұста шебер. Сұхбаты тоғыз тарау хабарында. Түсінген жақсы, кірлетпей әркез дос жаным. Дос болсан немен, досыңды сыйла достарым. Досы жоқ адам, қадірін білмес досымның. Достарым менің, қорғаушым әркез асқағым. Адам мен адам, дос болу керек әлемде. Көбейсін достар, көркем мінезді әренде. Достарым барда, көңіліңді ешкім кірлетпес. Жұлдыз ғой олар, жарқырап тұрған төбенде. Достарым менің, достардың көңілі ақ болсын. Барлығының да басына келіп бақ қонсын. Береке бірлік тектесін елдің ішінде. Қасынан әркез табылар достар көп болсын. Адам мен адам дос болу керек әлемде. Көбейсін достар, көркем мінезді әренде. Достарым барда, көңіліңді ешкім кірлетпес. Жұлдыз ғой олар, жарқырап тұрған төбенде. Армысыздар. Қадірлі өнерсүйер тыңдарман, қазір ғана сіздер әнші, композитор Роза Есенгелдиеваның орындауындағы ақын Дәубай Әбдісаевтың сөзіне жазылған Достарым әнін тыңдадыңыздар. Бағдарламамызды дәл осы туындымен бастаудың себебі бар. Бұл әуен бүгінгі мерейтой иесінің өмірлік һәм шығармашылық жолының көрінісі тәрізді. Биыл сүйікті әнші, талантты қаламгер 60 жасқа жетіп отыр. Нотасында, әр сөзінде оның шығармашылық тынысы мен тыңдарманға деген мейірімі, жүрек жылуы байқалады. Оңтүстік өңірдің Байдыбек ауданының тумасы көпбалалы отбасында өсіп жетілген бұл тұлға әкенің өнегесі мен ананың қамқорлығы арқасында қайсар да, еңбекқор, нәзік қиялға бай болып қалыптасты. Балалық жағынан көрген қиындықтар мен прозалық шығармаларына да арқау болды. Өткен күннің мехнаттары, туған жерге деген сағыныш, отбасы құндылығына деген құрмет, бәрі де қаламынан туған дүниелерде айқын сезіледі. Ұяң мінезі мен қарапайым болмысы өнерін халыққа ерекше ілтипатпен жеткізуіне мүмкіндік берді. Роза Сейтімқызының шығармашылық ауқымы кең, өлең жазады, ән шығарады. Туған жерге, балаға, әкеге, анаға арналған туындылары сөз бен әуеннің үйлесімі арқылы тыңдарман жүрегіне жол табады. Композитор өнерге кештеу келгендей көрінгенімен, дәл уақытында шығып, тыңдарман көңілімен тіл таба білген талант. Әр әні нәзік, әсерлі, көңілге сыр ұялататын дүниелер. Туған жердің табиғаты мен тәлімі оның шығармасына қуат беріп, әр туындысында сол өлкеге тән тазалықты сезіндіреді. Сабырлық, шынайылық, нәзіктік, өнер иесін ерекшелендіріп тұрған басты қасиеттер. Әлеуметтік желідегі мыңдаған тыңдарман да оны осы үшін бағалайды. Бүгін біз осы мерейтой иесінің шығармашылық жолы, әндерінің туу тарихы және өнерге келу кезеңі жайлы әңгімелесетін боламыз. Орайы келген әңгіме. Роза апай, әкеңізден дарыған өнерді алғаш қай жаста, қай сәтте сезіндіңіз? Мен әкем 1901 жылғы. Өз заманында сол кездердегі айтыскер анамызбенен айтысып, қызды жеңіп, сол жерде шарт солай болған шығар, енді сонда ат көңгеріп сол жерде алып қашып кеткен екен. Содан үйлі жайлы болды. Әкеміз еті тігетін алюминий сымдарды қиып отыратын. Бұдан не істейді деп қарайтынбыз. Қара сағызбен жіптерді сықылап, аяқ киімдер тігіп отыратын. Сағызын алып кетеміз ғой, баламыз ғой. Сонда сол
алюмин сымдарда не істейді деп қарайтын, сөйтсек ана майдалап қырқып ана етіктерге ұрып жалпақтап, сол замандарда қаппен әкеп тастайтын аяқ киімдерді. Сол аяқ киімдерге әдіптеп кәдімгі оюлап жасап беретін, жалтыратып. Тапсырыс берген болса керек те, енді ол кезде біз баламыз ғой. Кейін анамыздан сұрағанда айтты, сондай қаптап әртістердің аяқ киімдерін әкеп тастайтын, соларды жасайтын деп. Солай етік тігетін, домбыра жасап беретін. Сол кезде ағаштарды ағып тұратын бір нәрсені көретінбіз, сөйтсек соны клей етіп өзі жапсырып қолымыздың размеріне қарай жасап беретін. Оны енді ол кезде тартқанымыз жоқ. Кейін әкем 10 жасында қайтыс болды. Үлкен ағам армиядан келгеннен кейін домбыраны үйрете бастады. Сонда ең бірінші Ақбұлақ әнін үйретті. Дереу алып кете қойдым үйреткен кезінде. Сол кезден бастап пайда болған шығар. Содан кейін мектеп қабырғасында көркемөнер базар үйірмесінде домбыраға қатысып, Шәкен деген ағайымыз болды музыкант, сол кісі күй үйретіп, сөйтіп жүрдік. Сол мектеп қабырғасынан кейін жоғары классқа келген кезде Анипа деген жаңадан музыкальныйды бітіріп келген апай келді. Сол кісі біздерге дауыс қойып, 3 дауысты қыздарды тәрбиелей бастады. 3 дауысты домбырамен қалған әндерін айтуды үйретті. Солай пайда болды өнер деген. Ән сөзі мен ән музыкасын қатар жазу сіз үшін қандай ерекше рухани процесс? Мен ақынмын деп айта алмаймын, бірақ бір реті келгенде жазатыным бар. Ал енді сөзге ән жазамын. Кейде өзімде ән туады, кейде ақындар өтініш жасайды, ән жазып бересіз ба деп. Бірінші ән туындай ма, болмаса сізге ақындар сөзін ұсына ма? Көбіне сөзін ұсынады. Өзіңіз орындаған немесе жазған әндеріңіздің ішінде жүрегіңізге ең жақыны қайсы? Ең алғашқы әнім Өмір белесі әні. Балғаштық Жандос деген бала бар, жас баламыз. Соның сөзіне жазылған ән, оны Асқат Әмірғалиев орындайды. Сол ән маған ыстық енді. Жандос Түсенов деген баланың сөзіне жазылған. Роза Сейтімқызына Өмір белесі әнінің ыстық болуы, өзі өнерге кештеу келгенімен, сол жолға бет бұруы өмірінің жаңа кезеңімен, жаңа тынысымен тұспатсыз келгенін жиі айтады. Өмірімнің бір белесінен асқан сәтте ғана бойымдағы өнері мені өзіне шақырғандай болды дейді ол. Шынымен де, осы ән оның сол өткелден өткендегі толғанысы, өткеніне көз жүгіртіп, алдағы күнге үмітпен қараған шағының музыкалық өрнегі іспетті. Өмір белесі тағдыр тарауынан алынған сырлы әуен. Алғашқы қадамын дәл осы әнмен бастауы да заңдылық секілді. Жүректегі арман мен үнсіз жатқан өнер рухы бір сәт оянып, әуен болып төгілді. Сол сәттен бастап ол өнер жолының нағыз иесі атанып, сұлу сезімдер мен шынайы эмоцияны қағаз бетіне, әуен әлеміне бедерлеуді өзіне парыз санады. Өмір-ай, жауабын жолдап, қолым бір бұлғап, тағдырдың желі өбеді-ай. Көңіл-ай, сезімін бұлдап, ғашықта қалмақ, бір қайғы басқа жетеді-ай. Өмір белес жетер асау бір қолын тайғымыр, уақыт ерес, болжам емес, өмір ғой жаным бұл өмір, өмір ғой жаным бұл өмір. Одан кейін енді әнімнен орындап жүрген «Ұнап қалдың» деген ән Омархан Алтынбекұлының. Бұл әннің әуені бірінші келді. Сосын маған осындай сөз жазып беріңіз деп ол кісіден өтініп жазғыздым. «Ұнап қалдың» деген. Одан кейін «Сені ойлаймын» деген ән өзім жүрегіме жақын. Қаламыстаудан бастап сазгерлікке келу аралығындағы жолыңызды қандай басты белес есте қалды? Бірінші бағытта мен өмірге келгеннен кейін бойжеттік өмірдің ағымменен тұрмысқа шығып ана болдым. Одан кейін сол өнерге келіп қалам тербеген кезде менің ең бірінші алға қойған арманым да мақсатым да шығар. Әкеден ерте қалғаннан кейін сол әкем жайлы естеліктер. Содан кейін айтса әжептәуір аңыз болардайлық тарихтары бар. Айтып өттім ғой, әкем анамды айтыс үстінде жеңіп алып қашып кеткен. Одан кейін әкемнің соғысқа кеткені, әкем соғысқа кетіп бара жатқанда анамыздың пойыздың артынан жармасып жылап
әкем екі қолын көтеріп алып лақтырып жіберген кезде тастың үстіне құлаған екен шекесімен. Сонда әкеміз өз қолымен өлтірдім ғой жарымды деп соғысқа барғаннан кейін қатты жазбаған екен. Өлтіріп қойдым өз қолымен деп ойлағанда, себебі перзент болмаған екеуінің арасында. Содан соғыстан қайтқан кезде де ізденіп келмеген екен бірденен. Бірінші группа инвалид болып көзі жарамағандықтан соғыстан келе жатқан кезде айтыс болса кіріп кететін болған ғой әкем. Бір көрші ауылда айтыс болып жатқан жерге кіріп кеткен екен. 4 жылдан асып соғыста жүргенде оңай ма? Әкел берді кірісіп кеткенде сонда апам атпен келе жатқан екен. Көкемнің дауысын танып шауып келген екен деп айтады. Менің қожайынның дауысы ғой деп келген кезде көзінде көлденеңнен тағылған қайыс, сақал мұрт өсіп кеткен, шашы аппақ қудай болып кеткен қарияны көріп, сонда даусынан танып екеуі сөйтіп табысқан екен деп мамам айтып отыратын. Ал мамам деп отырғаным соғыстан келгеннен кейін екеуі бәйбішемен екеуі бірге тұрады да, бірақ перзент болмайды да. 48 жылдары мамам Ақтөбенің қызы Қобданың сол кезде Шымкентке оқуға келіп, Шымкенттен оқудан сол кездерде мешіттерді алып қойып мемлекет қызмет орындары қылды ғой. Сонда мынау біздің Бәйдібек ауданында қазіргі Шаян орталығы, сол жерде Аппақ Ишан мешіті бар. Сол Аппақ Ишан мешітін алып қойып редакция жасаған екен. Мен анам редакциядан бастаған еңбек жолын соғыс кезінде әріп тасудан бастаған екен. Сосын сол редакцияға келіп істеп қызмет етіп, әркімнің үйінде жүрген қыз, орысша сөйлейтін, интернатта оқыған бәйбіше көзі түсіп, бәйбішенің қалауыменен біздің анамызды алып, анамыздан біздер өрбіп өсіп өнгенбіз. Бәйбіше бәрімізді бақты. Өзбекстаннан көшіп келген отбасы болды менің барған жерім. Қайненем өте жақсы парасатты жан болды дегенмен әзілді, әндеткенді ұнатпады. Содан кейін басылып қалдым да, кейін балаларым өскеннен кейін бар ыңылдап қайтардан баяғы әуеніме салып сөйтіп жүрдім. Содан енді ол кезде ошақ басы, отбасы деп жүріп, қай жаққа барарымды да білмеймін, кімге барарымды да білмеймін. Ыңылдап жүрдім. Арманым болды сондай бірдеңе түртіп жазу, шығару. Әйтеуір содан баласанменен зейнетке шыққаннан кейін суретпен айналысқым келді ғой. Жақсы көретін кәсібім, анық көзім жететін дүние сол да енді. Қарап болса да салсам бірдеңемен айналысуым керек деп. Бір шығармашылықпен айналыспасам болмайды деп өзіме шешіп сөйтсем, баласанмен шыққан зейнетақым сол кезде 32 мың теңгені барып қағаз, қалам алайын десем жетпейді екен. 2 пенсиям керек екен. Соменен ыңылдап жүріп әйтеуір осы әуенге кіріп кеттім ғой. Оған көп себі тиген парламентте депутат Әкім Ысқақ деген ағамыз бар. Сол кісінің жанында жүріп шығармашыл адамдармен танысып, Өмір белес деген әнімді, одан кейін Әкеме деген әнім шықты. Екеуі де сол Жандос Түсеновтың сөзіне жазылған. Әкім Ысқақ ағамыз 2 әніме бата берді. Сол кісінің жанында жүріп жақсы адамдар таптым, жақсы достар таптым, шығармашылыққа бет бұрдым. Сөйтіп жүріп, ауқым кеңейіп, білмегенімді сұрап, 20-шы жыл сол нақты жаңағы ән шықты ғой. Сұхбат барысында Роза Сейтімқызы шығармашылық жолындағы бір ерекше сәтті тебірене еске алды. Ол Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің 1-ші шақырылым депутаты, тұңғыш қазақ тілінде жазылған халықтың көші-қон туралы заңының авторы, 1997 жылдың жыл адамы, мемлекет және қоғам қайраткері, Ордабасы, Сарыағаш, Сайрам аудандарының құрметті азаматы, 30-ға жуық кітаптың авторы Әкім Ысқақтың өзіне бата беруі. Бұл өнер жолына деген сенімнің, жүректен шыққан тілек пен үлкен тұлғаның батасындай қуаттың белгісі еді. Роза Сейтімқызы осы сәтті айрықша ықыласпен еске ала отырып, оны өміріндегі маңызды белестердің бірі ретінде атайды. Осы тұста бізде белгілі ақын, журналист, қоғам қайраткері Әкім Ысқақтың өнер иесі туралы айтқан лебізін сіздермен бөлісуді жөн көрдік. Роза туралы көп айтуға болады. Ол сазгер, ол әнші, сөз зергері, шығармашылық бірнеше топтың мүшесі, өзінің еңбегін айшықтап, өзінің ортасында танылып жүрген өнерпаз жан. Дипломдары қаншама, үздік сазгер, үздік әнші медальдары оның лайықты бағасын алып келе жатқанын дәлелдейді. Ол ардақты ана, адал жар, өнерге де отбасына да бірдей жауапкершілікпен қарайтын жан. Роза Есенгелдиева, мен айтар едім, өнер қонған, сол өнердің қадір қасиетімен, адамдығымен, ізгілігімен қалың көпшіліктің құрметіне бөленіп жүрген жан. Бір кездері Тілеулестер тобының жауапты хатшысы болған Розаны мерейлі мерекесімен құттықтаймын. Бұл жай ғана әуестік емес, шынайы ықыласпен, шынайы жүрекпен берілген өнер иесі. Өнердің туын көтеріп жүрген қарындасымызға бақыт тілеймін, береке тілеймін, жолы ашық бола берсін.
Қадірлі ағайын, сіздер тоғыз тарау бағдарламасын тыңдап отырсыздар. Бағдарламамыздың қонағы, әнші, композитор, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Роза Сейтімқызы Есенгелдиева. Сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Көп бала ана бала отырып, өнер мен отбасын қалай үйлестірдіңіз? Жарыңыздың қолдауын қалай таптыңыз? Егер ертеректе болғанда ол көптеу қиындық туындайтын еді. Ол анық еді. Қазақтың отбасына ер адам емес, әйел кісіге шығармашылық өте ауыр жол ғой, енді былайша. Бала-шаға, отбасы дегендей. Шүкір, мұнда жасым келе, балаларым өсе бастағанда, әйтеуір біздің Құдай көп сүнбесін, балаларымызды туғанымыздың пайдасы шығар. Алғашқы ұлым балаларым кейінгілерін қарайды ғой енді. Бірақ әрине әу дегеннен келсе салған жолдас болмайды. Келсе салған жоқ, қызғаныш болады. Кейін түсініп, қазір қолдап, дәл бүгінгі күніме де өзі батасын беріп жіберді. Сіз енді жақсы сурет те саласыз ғой. Әкеңіздің суретін салдыңыз ба? Бала күнімде салдым ғой. Кейін қайда қалғанын білмей қалдық. Бірақ мен осы Москвада тұратын Азнур Сарбашев деген досым бар еді. Сол кісіге электронный вариантпен жіберші деп жіберткізіп, оны осы алматылық тұрғын Есбол Абилдинов деген суретші бар, Қазақстан суретшілер одағының мүшесі. Сол кісіге майлы бояумен салдыртып, әкемнің суретін түсіру үшін әкемнің суретін баяғы өзім жыртып қойғам. Әкемді сағынғаным бойынша бөрененің үстінде 4 еркек отырған сурет бар тұғын. Соның біреуі әкем тұғын. Сол суретті алып бетіме қойып, көке деп шыңғырып жатып ұйықтап қалғам, оянсам ана сурет жыртып кеткен. Әкемнің суретін жыртқанды өзімді өмір бақи кінәлі сезіндім. Енді мен үшін ең қымбат асыл адам әке болды. Әкем жоқ болса да үлкен ағам еркелетіп өсірді. Соның тізесінде отырдым, бірақ әкенің орны бөлек, ол айтып жеткізе алмаймын. Енді әкеңіздің суретін салдыру ұзақ жылғы арманым болды. 46 жыл. Сол суретті алғаш көрген сәтте қандай сезімде болдыңыз? Тура әкеңіздің бейнесін салып берді ма? Әрине менің айтуым бойынша салып. Інім мен ағам, інімнің бойы ұзын, құс мұрын, ағам бойы кішкентай, анам сияқты сары көк көзді. Түсіндірдім жаңағыдай. Мынау сары көк көз жағы әкем. Інімнің бойының ұзындығы, мұрынның құс мұрындығы әкем. Осы екеуінен біріктіріп бір адам жасайсыз, сосын жаңа көзін қайыспенен қойып қоясыз. Көз көргендер көрді ғой суретін. Иә, көрді ғой, бар ғой көзі көргендер. Де бауырларым жылап, осы күнде енді барлық жерде бар ғой, туыстар, топтар, чаттар дейміз ғой, заманауи тілмен. Сол жерге салғанымда қуанып, ағаларымның перзенттері көріп, біздің тура, біздің папа болған екен ғой тура деп, бастысы мен өзімнің ізденісім. Есімі меморалдан табылған күн өміріңіздің бір қандай бет бұрысы болды? Өмір болғаннан кейін барлығы бір керемет болып тұрмайды ғой. Қиындығы мен қызықшылығы қатар жүретін өмір ғой. Бір кісілердің сенде де әке болды дейсің ба? Сенде әке бар болды ма өзі? Немен дәлелдейсің? Әкенің тәрбиесін көрмегенсің деген сияқты осындай жанға бататын, сүйектен өтетін сөздер болды. Сондай сөздер менің намысыма тиді. Содан сол намыстардың бәрін жеңдім ғой мен. Міне осы күнге жеттім ғой деп. Әлемде менен сол күні бақытты адам болған жоқ шығар. Өнер саласында тазалық болуын қалайсыз? Сіздің ойыңызша осы тазалықты орнатудың ең тиімді жолы қандай? Мен енді өнерге келген кезде Құралай Сәтмұхамбетова ұстазым бар ғой мен. Түркістан облыстық композиторлар одағының. Одан кейін осы Алматыда Алаш сыйлығының лауреаты Баян Бекетова деген әпкелеріміз бар. Бір күні сол кісілермен отырған кезде көп нәрсені білмеймін ғой менде. Өмірдің өзі ұстаз. Әр өмір сүрген сайын, жасың үлкейген сайын білгің келе береді екен. Менің де білмейтін жерлерім көп қой деп сондай кісілердің ауыздарына қарап отырамын ғой, тыңдап отырамын. Бір күні екеуі отырып айтты. Қатар отырмыз. Тазалық болу керек өнерде деп. Ол тазалық деген не деп ойладым мен. Сөйтсек, бұл шіркін өнерде бір-бірін жолын кескісі келетін, көралмаушылық көп екен. Бірақ мен енді өзім бұл өнерге кеш келгеннен кейін ондай мен шаруам жоқ. Таза болу керек деген сол. Мысалға, біреудің әнін ұрламай, біреудің шығармасын иемденбей, болмаса біреудің алдын кес-кестемей, сондай көралмаушылық деген нәрселер болмау керек. Құдайдың өзінің жаратқан әрқайсының несібесі бар ғой, өмір жолы бар. Сонымен тыныш өмір сүрсе, баяғыдағылар айтқан ғой, тек жүрсең тоғыз жүресің деп. Сол деп ойлаймын менен өнердегі тазалық. Өнердегі тазалық ең алдымен адамның ниетінде, жүрегіндегі адалдық пен шындықта. Әр шығармашылық адамда жауапкершілік пен шынайылықты сақтау нағыз өнердің өлшемі. Дәл осы сәтте сахна мен шығармашылықты бір адамдай түсінетін әріптестері оның өнер жолына деген құрметін сөзбен де білдірді. Актер, драматург, композитор, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Байғали Есенәлиев Роза әр әуенінде, әр сөзінде шынайылықты сақтай білетін таза жүректі өнер адамы деп өзінің жылы лебізін жеткізді. Роза Есенгелдиева. Осы бір қарындасымның
репертуар таңдаудағы талғамына сондай риза болам. Оның салған әндерін көпшілік халық үлкен сүйіспеншілікпен тыңдайды. Әрбір әндерінің астына жазылған комментарийларды оқып отырып, адамдардың осы қыздың бойындағы өнеріне деген ыстық ықыласын байқаймын, және оған іштей қуанып отырам. Ал өмірдегі Роза өзінің әріптестерінің табысына қуанып жүретін, шығармашылығына сүйсініп жүретін, және өмірде сырласқанда да шын жүрегіндегі өзінің бар ойын ашып айтып салатын ашық жарқын мінез ұнайды. Және дос ретінде де байқаймын, Роза ешкімді ұятқа қалдырмайтын адам, және достарын жалғыз тастамайтын адам. Қазақ қызының бойында осы бір мінезі ғой ерекшелендіріп тұратын. Розаның бойында адами қасиеттер молынан дарыған. Ағасы ретінде, өнердегі әріптес, дос ретінде мен Розаға шын жүрегіммен ризамын. Және алдағы уақытта да шығармашылығы биіктей беретініне, өркендей беретініне сенем. Өйткені Роза соған лайық жан. Құрметті радио тыңдаушы, осы орайда Байғали Есенәлиевтің «Бұрын сен қайда жүргенсің» әнін Роза Есенгелдинованың орындауында ұсынамыз. Бұл әуен оның өнерге деген адалдығы мен шынайылығын, әр тыңдарманға жеткізетін жүрек жылуын қайта сезіндіретін туынды. Бірге тыңдайық. Бұлақтан аққан жылғадай, бұлқынып жүрек тұрғанай, жұлдызды түнде жыр болып, ай, келесің маған қалай. Жолдардан асып жыл келсін, жаныңа жырым нұр берсін. Адасқан түнде ай медің, ай, бұрын сен қайда, бұрын сен қайда, бұрын сен қайда жүргенсің. Жалт етіп өтер жалғанбай, армансыз сірә жан бар ма? Әуенің сенің ақ сәуле, ай, шабығып жүрген жандарға. Кесіңде жылдар арасын, өткенді қайдан табарсың? Сезім боп шарлап өтейік, ай, қырғыз бен қазақ, қырғыз бен қазақ, қырғыз бен қазақ даласы. Жолдардан асып жыл келсін, жаныңа жырым нұр берсін. Адасқан түнде ай медің, ай, бұрын сен қайда, бұрын сен қайда, бұрын сен қайда жүргенсің. Кесіңде жылдар арасын, өткенді қайдан табарсың? Сезім боп шарлап өтейік, ай, қырғыз бен қазақ, қырғыз бен қазақ, қырғыз бен қазақ даласы. Қазақтың ғажайып ақыны Төлеген Айбергеновтың қызы ғалым Салтанат Айбергенова Розаның әр туындысында адалдық пен шынайылық бар. Ол өз өнерімен тыңдарманға тек сүйіспеншілік пен ізгілік жеткізеді деп шығармашылық адамына деген ризашылығын білдірді. Мен Роза Есенгелдиеваны біраз уақыттан бері білемін. Роза ақ жарқын, жымиғанда жан дүниесі нұр шашып тұратын, үлкенге ізетті, кішіге сыйлы, досқа адал, зиялы жан. 90 шақты ән дүниеге келген композитор. Атап айтсақ, сен ойлаймын, ұнап қалдың, жездеме, арман қала алмады, достарым, саргөлі киген қыз деп ары қарай жалғасып кете береді. Бірнеше әндердің бағын ашып жүрген әнші.
Бұл шығармашылықтың соңы ғана емес, іздеген жетер мұратқа деген кітаптың да авторы. Әр адам мерей жасқа жеткенде осымен не бітірдім, қандай жетістікке жеттім деп өткен жылдарға көз жүгіртетіні хақ. Ал сен, Роза, мен аз дүние жасамаппын деуіңе болады. Ол да үлкен жеңістің белгісі. Амандық, саулық, береке, байлық, дәулет. Қысқасы, бар жақсылықты тілеймін. Қадірлі ағайын, сіздер тоғыз тарау бағдарламасын тыңдап отырсыздар. Бағдарламамыздың қонағы әнші, композитор, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі Роза Сейтімқызы Есенгелдиева. Сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Сурет салуыңыз бар, тоқыма тоқуыңыз бар, домбыра, ән айтуыңыз бар, шығармашылыққа толы хоббиіңіз бар ғой. Сол хоббилардың қайсысы жан дүниеңізді тыныштандырады? Ән ғой негізі, кішкентайымнан көңіл күйіме байланысты. Бірнекеге қайғырып, нала болып ренжісем, қайғылы ән айтып, өзім бір бөлмеге кіріп алып, сол әнмен қосылып жылап жатам. Ешкім мені түсінбейді онда. Ал қуанышты болған жағдайда әдемі қуанышты әндер айтып, айналып билеп өзім әлемімде жүрем сол. Суретті де көбіне тапсырмалармен салдым. Апайлар өтініш жасайды. Шашты қырықтым, 6-шы класстан бастап өз шашымды өзім қырықтым, елдің шашын қырықтым. Тәуір нәрсе көрсем қызығамды, соны жасағым келіп тұрады. Осы ізденген жетер мұратқа кітабыңыз арқылы оқырманға жеткізгіңіз келген негізгі ой қандай болды? Мен оқырманға жеткізем деп ойламаппын. Шындығы да, бұл айтып өттім ғой, әкені көрдің ба сен, әкесіз небір ауыр сөздер кетті. Сонда мен өзімнің сол айтқан адамдарға әкемнің қандай болғанын, мен яғни әкемнің бар екендігін тарихта қалдыру мақсатым, соларға дәлелдеу. Ол кезде мен бір оқырманға таратам, болмаса тұсаукесерін өткізем, кітапханаға тапсырам, ондай нәрсе шындығында болған жоқ. Мен тек қана сол өзімнің айналамдағы адамдарға көрсету, дәлелдеу, және менің кім екенімді, мен кімнің қыз екенімді, менің әкемнің барлығын бар екендігін. Кезінде енді айтыскер ақын болды ғой. Жазбаларын өзіңіз түсірген жоқсыз қағазға? Ол қайықтан түсірем, 10 жасар қызбын, 9 жастан жаңағыдай ауырса, өзі ойын баласымыз. Соны ой айтатыным. Мен көп нәрсені жазып қаларым едім, сұрап қаларым едім. Алдағы уақытта қандай жаңа шығармашылық жоспарларыңыз бар? Бірінші кітап болғаннан кейін ол кезде әшейін бір өзім үшін жаздым ғой. Таратам деген нәрсе болған жоқ. Ендігі ойым бір әңгіме, новелла жазу үстіндемін. Сол Құдай қаласа күн жоқ, әлі баспаға кеткен жоқ. Аяқтап баспаға жіберіп, ойлаған биылғы жылға, биыл енді 60 жасым ғой. Биылғы жылға сол бір ауылдан, өзімнің туған өлкемнен бастап бір кішігірім шығармашылық кеш өткізіп, туған өлкемнен бастасам ба деген, оған енді болмай қалды. Құдай қаласа алдағы жаңа жылда осы ниетіме жетермін. Тұсаукесерін өткізіп, шығармашылық кеш өткізіп, ән айтылып, арасында әндерім орындалып, мен өзімнің туған өлкеме, өзімнің оқып бітірген мектебіме кеш өткізгенім жоқ. Үлкен мақсатым осы. Батасын алу, үлкен әке-шешемнің көзін көргендер бар ғой ауылда әлі де. Кеш келдім өнерге деген өкініш бар ма? Басында болды. Бірақ түсіне келе шүкір едім. Бұған да шүкір. Менің бұл жасыма да жетпей кеткен қаншама класстастарым бар. Қатарластарым, үзеңгілестерім, бізден кішілер кетіп жатыр. Әйтеуір әкені армандаған, жылаған қыз келіп өмірден тұрмысқа шықты да, күміс алқалы ана болды да, өтіп кетті дегеннен гөрі тәуба, шүкір. Бір кітап болса да, Құдайдың бұйыртқан 100 шақты әні болса да, жазылып, қазіргі уақытта сол кезінде телевизордан көріп армандап айтатын үлкен ағаларымыздың, әпкелеріміздің қасында жүрмін. Бақыт емес пе оның өзі? Ол үлкен арманым еді, мақсатым еді. Жеттім. Қазір шүкір етем, ештеңеге өкінбеймін. Сондықтан қазір жүрген жерімді айтам. Қай жаста болсын, ештеңе еш уақытта кеш емес екен. Бәріне үлгеру. Тек адам алдына мақсат қоя білу керек, талаптану керек. Кеш емес. Құрметті радио тыңдаушы, осымен өнер шебері Роза Сейтімқызының 60 жылдық мерейтойына арналған сұхбатымызды тәмамдаймыз. Роза Есенгелдиеваның әр туындысы жүректен шыққан шынайы сезім, туған жерге, отбасына және адамға деген сүйіспеншіліктің көрінісі. Оның өмірлік және шығармашылық жолы талантының, еңбекқорлығының және нәзік жүрегінің айқын дәлелі болып табылады. 60 жас бұл тек өмірдің жаңа кезеңі ғана емес, әлі де талай биіктерге жетіп, тыңдарман жүрегін жаңа шығармалармен тебірентуге толық мүмкіндік бар екенінің айғағы. Осымен хабарымыз аяқталды. Сұхбатты жүргізген журналист Гүлназ Шалабайқызы. Бағдарламаның әрін кіргізіп, музыкамен көркемдеген Советхан Мирханұлы. Сау болыңыздар.